Деркөл халық саны жыл санап артқан шахардағы іргелі мекен, бұл оған кент мәртебесін беру көзделіп отыр. Есептік кездесуде атқарылған жұмыстар айтылып, аумақ тұрғындарын мазалаған мәселелер көтерілді. Жиынға Орал қаласының әкімі Абат Шыныбеков қатысты. Бүгінде Оралдың халқы 300 мыңнан артып жығылады. Шаһарда шағын және орта кәсіпкерлік дамып, инвестиция артқан. Мәселен, былтыр қала экономикасына 88 миллиард теңге қаржы құйылды. Агроөнеркәсіп адамы да шайрақ. 35 жылдай жұмыс істеп тұрса, аумағы 55 мың шаршы метр болатын тағы бір кешеннің құрылысы жүргізілуде. Қала әкімі Деркөлде атқарылып жатқан жұмыстарды да саралап, халықтың мұң мұқтажы әрқашан назарда екенін атап өтті. Осы ретте тұрғындарды толғандырған түйткілдер көп. Бастысы әрине Сарыарқаға жол салу. Алайда мәселенің шешімі қазынадағы қаржыға байланысты, деді әкім. Былтырғы басталған жолдарды аяқтауға 3,1 миллиард теңге қазір бюджеттен қаралып отыр. Сол барған былтырғы басталған жолдарды аяқтауға беріліп отыр. Қалған жолдарды бастауға әзірге қаржы бөлінген жоқ. Бірақ бірінші кезекте болашақта осы қаржы бөлініп жатса ұсынып, және де оны бір жылда 3,5 миллиард ақша бөлінбейді. Кезең-кезеңмен жолды жасаймыз деген үмітіміз бар. Қашан қаржы бөлінеді, сіздерге осы жерде келіп конкурстың нәтижесін айтып, қай жерде қалай салынатынын мен сіздерге айтып отырмын. Сондай ақ есептік жиында тағы бір амбулатория салу, аялдама павильондарын орнату, қазпошта бөлімшесін ашып, банкомат қою сияқты түрлі мәселелер көтерілді. Бұған қоса тұрғындарды қоғамдық көлік қозғалыста толғандырады. Аумақтағы халық саны жыл санап артуда, сондықтан бізде жүретін фаз автобустар тарлық етеді. Қозғалыс қызған шақта қоғамдық көлікке сыймай жататын кез аз емес. Бесінші, екінші маршруттағыдай үлкен автобустарды айналымға шығарсаңыз. Нөмір 7 автобустың жүру маршрутын қайта қарап кешке дейін жүру ұзарту мәселесі. Бұл енді өткенде де өздеріңізбен кездестік, білесіздер. Кеше өткен айда Көкжиек шағын ауданында көтерілді. Деркөл кентінде де көтерілген мәселе. 7 автобус қазіргі таңда 22 автобус линияда жүр. Ну, әлі де болса сын бар екенін бәрі білеміз. Бөлім арқылы да мониторинг жүргізіп отырмыз. Өзім жаңағы таңертеңгі шығып автобустардың шығу рейсін таңертең бақылауға кейбірде шығып қарап жүрміз. Ну, әлі түгел до конца шешілді деп айта алмаймын. Есептік кездесуде көтерілген мәселелерді назарға аламыз. Бірден болмаса да біртіндеп шешуге күш салынады, деді қала әкімі. Жақын күндер шағын аудан кентке айналып, әкімдік ашылады. Мұның өзі тұрғындардың орталыққа сарылмай, жергілікті жерде өз мәселелерін шешуге де мүмкіндік береді. Рауан Дәли, Айбек Сағынғалиев, Дастан Оразбаев, Ақжайық арнасы.